Тараз қаласындағы физика-математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектепте менің өмірімде қолданылатын мақал-мәтелдер мен ұлылардың ұлағатты сөздері атты жобасы аясында іс-шаралар өткізілуде. Бұл жобаның мақсаты – ата-бабамыздан қалған өшпес мұра, қымбат қазынасы мақал-мәтелдер мен ұлылардың ұлағатты сөздерінің мағынасын аша отырып, ұлттық құндылықтарды насихаттап, оқушылардың ана тіліне деген сүйіспеншілігін арттырумен бірге өмірде қолдану аясын кеңейтуді дәріптеу болды. Жобаның ай сайын өткізілетін тақырыптық жоспарының атқарылуына педагог ұйымдастырушы кураторлар басшылық жасады. Алайда елімізде жарияланған төтенше жағдай кезінде де жоба өз жұмысын қашықтықтан оқыту жүйесінде отырған оқушы мен ата-аналар арасында да жалғасын таба білді. Айналайын қыздарым, үнемі өзімнің көрген білгенімді айтып, келешекте өз қажеттіліктеріңе жаратар деген үмітпен Әл-Фарабидің мына бір нақыл сөзі ойыма келіп отыр. Шын бақытқа жету үшін адам үнемі іздену керек деген екен. Міне балаларым, сендерге осыны мен де айтқым келеді. Өйткені білімсіз адамгершілік молаймайды. Білімсіз адам өзгенің асыл қасиеттерін тани алмайды. Шын білім – ақиқат, анық білім. Міне балаларым, келешекте осы айтылған сөзімді мұқият естеріңе сақтап, осыған дейінгі алған білімдеріңмен биік белестерді бағындыра беріңдер. Осы сөздерді естен шығармай, әр қашан алға қойған мақсаттарыңа жете беріңдер, жарықтарым. Мен 12-ші сынып оқушысы Құсанбай Нұрданамын. Мен кішкентай кезімнен апамның өсиет сөздерін естіп өсіп келемін. Және де ол менің өмірімде үлкен орын алады. Сәлеметсіз бе, менің есімім Болысбек Аяны. Мен Тараз қаласындағы физика-математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 8-ші A сынып оқушысымын. Және бұл менің видеом, менің күнделікті өмірде қолданатын мақалдарыма арналады. Кеттік. Жалпы мақал-мәтелдер дегеніміз не? Сөздікте мақал-мәтелдер әбден тұрақтанған қолдануға сайланып, жұрт жадында дайын тұратын көркем сөз арсеналының аса бір қуатты да құнарлы, бейнелі де әсерлі тіл құралы тұрақталған күрделі мағыналық бірлік деп беріледі. Бұл сөздің мағынасы толығымен ашылмады, сондықтан мен осы видео арқылы өзінің топ 7 мақалының күнделікті тұрмызда қалай қолданатынды, сонымен қатар бұл мақалдардың шығу тарихын және мазмұнын ашқым келеді. Ал енді бірінші мақалдан басынсақ. Айрылмастай досыңа қайрылмастай сөз айтпа. Қайрылмастай сөз дегеніміз ол ащы, ауыр сөз. Ал айрылмастай дос деп отырғаны бұл сенің жақын досың. Яғни, біз пендейміз, я, бізге дұрыс та, бұрыс та сөздер шығуы мүмкін. Бірақ біз өзіміздің жан достарымызға, біздің ата-анамызға және басқа да жақын адамдарымызға ауыр сөз айтпауымызға тырысуымыз қажет. Біздің барлығымызға, басымызға күн туса, әрине де біздің достарымыз көмектеседі. Яғни білімді адаммен дос болсаң, ол саған өзінің қол ұшын береді, ал білімсіз адам сені топ арасында күлкі етеді. Мен өте қуаныштымын, себебі менің достарым, олар білімді жандар, сонымен қатар маған қол үшін бере алатын жандар. Аяз, үйреткен білімің сенің жадыңда ұзаққа қалады. Яғни, үйреткен нәрсеміз әрі дайым ол біздің жадымызға ұзақ қала отырып, біз тек қана өзіміздің досымызға үйретпей, өзімізге де қайта жаттығу ретінде қолданамыз. Яғни бұл жерде біз екі қоянды бір оқпен ата аламыз деген сөз. Расымен, мен бұл мақалды «Ұлы дала баласы» фильмінде байқадым. Бұл жерде биіктеген сайын сен төмендегі жандарды көру қиындайды деген сөзбен шамалас болып тұр. Яғни адам қанша жоғарылағанмен ол төмендегі жандарды ұмытпауы қажет. Әр адамның бойында қарапайымдылық, сонымен қатар бір-бірімізге сыйластық көрінуі керек деп ойлаймын.
Расында да, біз барлығымыз қателік жасаймыз, және қателік жасау бұл қалыпты іс. Қателік арқылы біз өзімізді шыңдаймыз деуге де болады. Себебі басқа есіктер жабылса, жаңа есіктер ашылады. Бұл мақал рас, себебі күнделікті өмірде біз аз қайғы дегеніміз стресс, депрессия кезінде, яғни көпке созылмаған стресс, депрессия кезінде егер азды ішетін болсақ, біздің көңіліміз көтеріп қалады. Ал көп қайғыны дос басады деген де шындық, себебі біздің достарымыз жанымызда табылса, біз көп деген ауыр істерді, көп деген ауыр қайғыны достарымыз лезде шешіп береді. Яғни көп кездесетін жеті санымен байланысты. Ол келі сан. Жеті ата, жеті қазына, жеті ғасыр тарих деген сөз тіркестерден байқауға болады. Яғни жеті ғасыр тарихы және жеті атаны білмеген ер жетесіз, ол ата-бабамыздан қалған тарихты білуге, сонымен қатар өзіміздің ата-бабамызды білуге жетелейді. Жетесіз сөзінің мағынасында адамның ой-санасының төмендігін білдіреді. Біз ешқашанда мәңгүрт болмауымыз қажет. Себебі жеті атамызды біле отыра, жеті ғасыр тарихымызды біле отыра, біз өзіміздің кім екенімізді, болашақта қандай мақсаттар қоюға болатынын, сонымен қатар қазіргі өмірімізде не істей алатынымызды болжай аламыз және біле аламыз. Видеоны қорытындылай келе, мен мақал-мәтелдерді күнделікті тұрмыста көп қолдануға кеңес беремін. Себебі мақал-мәтелдер арқылы біз өзіміздің өткен тарихымызды және тіліміздің байлығын, сонымен қатар көптеген күнделікті өмірде кездесетін мысалдармен байыта аламыз. Мысалы, аузы күйген сорпаны үрлеп ішеді. Сонымен қатар, жел тұрмаса шөптің басы қимылдамайды деген мақалдарда күнделікті өмірде кездесетін тұрмыста болатын біз заттарды көре аламыз. Яғни мақалдар бұл біздің тіліміздің асыл мұрасы десек те қателеспейміз. Мақалдарды көп қолдануға кеңес беремін. Адамзатқа қажеті үш ақ нәрсе: ыстық қайрат, нұрлы ақыл, жылы жүрек. Абайдың бұл сөздеріндегі ыстық қайрат сөзі адамның мақсатқа жету жолында жігерлі, айбынды, талапты әрі қайыспас қайсар болуы керектігін. Нұрлы ақыл сөзі әрбір ісін ой елегінен өткізіп, айналасындағыларға тек пайдасын тигізуге ұмтылуы керектігін. Ал жылы жүрек сөзі адамның айналасындағылардың барлығына мейірімділікпен, және сүйіспеншілікпен қарай білуі керектігін білдіреді. Барлық адам баласы өзіндей көрші өзгені, озбырлық өшіп қарасы өзімсізді бөлгені. Бұл сөздер арқылы Сұлтан Махмұт Торайғыров адам баласының барлығы бір-біріне бауыр екенін, сол себепті олар бір-біріне қамқор, жанашыр әрі мейірімді болу қажеттігін жеткізбек. Сонда ғана қоғамымыздың татулығы, бірлігі, және ынтымағы берік әрі мәңгілік болмақ. Әпке, аяғым менің ойыншығымды алып қойды. Жоқ, ол менің ойыншығым. Әпке, аяғым өтірік соғады. Болды, аяғым менің дос емес, мен де дос емесім. Айзер аяру, екеулеріңе ұрсуға болмайды. Екеулерің бауырсыңдар ғой, ә? Достық өте күшті зат. Ағаш тамырмен мықты, адам дос жармен мықты. 100 теңгең болғанша 100 досың болсын деп айтпақшы. Екеулерің дос болған керек. Екеулерің ешқашан ұрыспаңдар, жарема? Енді екеулерің достасыңдар. Е? Кейін құшақтасымыз. Мен Тарас қаласы Назарбаев зияткерлік мектебінің 10-ші B сынып оқушысы Тұрсынова Мунира. Менің өмірімде қолданылатын мақал-мәтелдер жобасы. Үлкенге құрмет, кішіге ізет. Осы мақал-мәтел бойынша өз ойымды айта кеткім келеді. Әрине, тәрбие айтудан емес, көрсетумен ғана бойға сіңеді. Үлкен даналық жатқан бұл қағида ертеден атадан балаға мирас болып келеді. Еш заңда жазылмаса да, халықтың санасына, тыныс тіршілігіне сіңіп кеткен. Қазақта қайтсек те, осы қағиданы біліп-білмей ұстанамыз. Қонақ шақырсақ, алдымен үлкендерді шақырамыз, үлкендермен амандасамыз, басты үлкендерге ұсынамыз.
қандай мәселе болсын, бірінші үлкендерден ақыл кеңес сұрап, батасын алып, кейіннен барып бастаймыз. Кішілерді сыйлаймыз, құрметтейміз, еркелігін көтереміз және ауыр жұмыстарға жұмсамаймыз. Өміріміздің өзі қарым-қатынастардан тұрады. Демек, әркімге сәйкесінше қарым-қатынас жасап, өзімізді құрметке бөленуіміз қажет. Мен Тараз қаласындағы физика математика бағытынан Назарбаев зияткерлік мектебінің 11-ші B сынып оқушысы Абукарим Ершігіт. Менің өмірімде қолданылатын мақал мәтелдер жобасы аясында келесі мәтел жайында сөз қозғамақпын. Айрылмастай досыңа қайрылмастай сөз айтпа. Қайрылмастай сөз деген тіркесті ауыр сөз деп түсінсек болады. Достықты мінсіздікпен шатастырмаған дұрыс. Адам пенде-пенде болғандықтан кейін қателеспей қоймайды. Досыңызға әр уақытта адал болыңыз. Ал біреулер дұшпандықпен араларыңызға сынаға қақса, досыңызға ауыр сөз айтпастан бұрын ойланыңыз. Уақыт емші демекші, сабыр сақтап досыңызбен ренжіспеңіз, ауыр сөз айтпаңыз. Және де өз айтар сөзіңіздің барлығын ойланып айтыңыз. Мен Тараз қаласы физика-математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 10-ші B сынып оқушысы Манарбек Баружанмын. Мен күнделікті өмірде қолданатын мақал мәселелер жобасы бойынша таңдап отырған мақалым «Құс ұяда не көрсе, ұшқанда соны» еді. Кез келген адамның өмірінде отбасының, сонымен қатар, отбасылық тәрбиенің алатын орны ерекше. Яғни, отбасыдағы тәрбиенің арқасында өзінің отанын сүйетін, сонымен қатар, жауапкершілігі жоғары азамат қалыптасады. Үйдегі ата-ананың іс-әрекетіне, сөйлеген сөзіне қарап, бала да дамиды, ары қарай өседі. Сондықтан да ата-ана балаға кішкентай кезінен бастап жауапкершілік, адамгершілік, ұқыптылық, мейірбандық деген сияқты жақсы қасиеттерді бойына сіңіруге тырысу керек.